ер азаматқа қатысты 3 нәрсені айттым бауырлар. Осы үшеуін істесек, иншалла, отбасында кәдімгідей әке деген үлкен атқа лайықты болады екенбіз де әрқайсымыз. Біріншіден айттық, ақша қайдан келіп жатыр? Қайда кетіп жатыр? Сен жауап бересің. Балаң емес, қызың емес, қатының емес. Сен жауап бересің. Қайдан келіп жатыр, қайдан кетіп жатыр? Қатты араласу керек ол нәрсені. Қайдан келді, қайдан кетті қарап отыр. Екінші, Алланың міне 40 парызына жақсылап отырып алу керек. Аспан өліп түссін, намазыңды оқып ал. Жасасам қиямет басталып жатса талды отыр егіңдер деген да. Бұл деген сөз қиямет басталып жатса намазыңды оқып ал. Пайдаланбадың ба өмір өтіп жатыр. Кеше күні бүгін қайтара алмайсың. Әр уақыттар кетіп бара жатыр. Үшінші айтылған нүкте, қандай бір жақсылықты көресіз ба, ниет қылып болу керек. Алла маған да нәсіп етсін сондай. Біреу мешіт соғып жатыр ма? Алла нәсіп етсін, мен де мешіт соғуды нәсіп етіп құдай қаласа. Ол анау өзіміздің немізбен ақылдымен қарай берсең, менде 120 мың ғана зарплата, ол қайда жетеді ол? Қашан мешіт соғамын, мен қойшы деп адамдар өзіне өзі ниет жасап жатыр тежеп. Жоқ, олай емес. Алла маған да соны нәсіп ет. Болды, мүлік Алланікі. Сәті келген кезде соны істегенде бір есіңе түседі, тыққа. Осыны 10 жыл мен осыны бір ниет қылған едім. Алла ниетімді қабыл еткен екен ғой деп есіңе түсіп жатады да кейін. Сол үшін болашақта әрбір жақсылыққа, игілікке ниет қылып кете беру керек.